Good morning, dear students. Сәлеметсіздерге, құрметті оқушылар. Today, we have our first English lesson. Бүгін бізде ағылшыннан бірінші сабақ. Welcome to English lesson. Ағылшын тіліне қош келдіңіздер. My name is Жаннат. Маликовна Сафарова. Меним есімім Сафарова Жанат Маликовна. Сіздермен де танысып өтеміз. Сіздерді көруге қуаныштымын. Біздер бүгін Smiles Bird Activity Book жаттығу кітабы бойынша сабақ өтеміз. Осы кітаптарыңызды әдемлеп жайғасып, ашып отырыңыздар, және де ағылшын тілінен дәптер арнаңыздар. Қалам сап дайындап қойыңыздар. Келесі. Біздің бүгінгі сабақтың тақырыбы ағылшын тілінің алфавиті. Және де біздің бүгінгі сабақ мақсатымыз алфавитті үйрену, дыбыстарды дұрыс дыбыстау және де алфавиттегі әріптің қасындағы тұрған сөздердің мағынасын білу және ол сөздерді де дұрыс ағылшын тілінде айту. Қосымша ақпарат. Ағылшын тілінде 26 әріп болғанымен 44 дыбыс бар. Яғни дыбыстар қасында тұрған басқа дыбыстың арқасында өзінің алфавиттегі айтылуынан өзгешеленуі мүмкін. Сондықтан да әр әріптің алфавитте айтылуы мен сөз ішінде дыбысталуы әр түрлі болады. Соған мұқият болыңыздар. Келесі. Біздің бүгінгі бастап айтатын алфавиттегі әріптер Эй деп басталады. Бір барынша осы бетті ашып, кітапта үшінші бет, page number 3, төменде көрсетілген пропись жазылу тәртібіне мұқият қарап, орындаңыздар. Мысалы, мына жерде A көп нүктемен көрсетілген нүктелерді қосу арқылы қолды үзбей әдемілеп тұрып сызасыздар. Және де мына A әрпінің кішірек түрі қазақ тіліндегі A әрпіне ұқсас екен. Алайда оқуы «эй» және де ол алма әрпіне ұқсас екен кітаптарымызға қарасаңыздар суретінде көрсетілген. Next, келесі «би» «би» әрпі. «Би» әрпін көріп тұрсыздер. Ұжақта «бэд» деген сөзбенен мысал ретінде көрсетілді. Алфавитте «би» деп оқылса, сөзде «бэд» деп оқылып тұр. «Бэд» оқ. Және де «apple» деген сөзде «э» деп оқылып жатыр. Бірақ алфавитте «эй». Келесі сура солай «би» әріпін жазамыз. Үлкен қарып түрі
келесі кішкентай биарпы осылай жазылады екен, иә? Жарайма, дұрыстап мұқият жазамыз. Мынау жаңағы бидің дөңгелегі менен сол жақта, сіздерде оң жақта орналасқан, жарайма? Өте мұқият болыңыздар. Кішірек қарпын жазғанда би әрпінен, өйткені ол басқа әрпке ұқсап қалуы мүмкін. Мұқият, әдемі, асықпай жазамыз. Сәл оңай болмауы мүмкін, бірақ көп жаттығу арқылы қолды жаттықтырып, және де сәл ойынды ұмытып, орындықта сәл ұзақтау отыруға тура келеді. Біраздан кейін әбден үйреніп кетесіздер. Алфавитке өте маңызды көңіл бөлу қажет, өйткені бұған көп нәрсе байланысты. Әрмен қарай сабақты алып кету үшін алфавитті әдемілеп жаттау қажет. Қолмен де жаттықтырып, көзбен де, және де айтылу арқылы. Келесі. Мына жақта эй ағылшын тілінде транскрипциясында эй деп көрсетілген. Алғашқы кезде сіздерге қазақ тіліне ұқсайтындай кириллица әріптерінде көрсетілетін болады, ыңғайлы болу үшін. Және түсінікті болады деп сенемін. Apple сөзі мысал, аудармасы алма. Келесі би әрпі, кішірегі таяқша, және оң жаққа қарап тұрған дөңгелек, бірақ жабысып тұр сызықшаға. Ағылшын тілінде оқылуы би деп тұр. Мына екі қос нүкте дыбыстың ұзақ айтылуын білдіреді. Келесі кириллица әріптерімен көрсетілген транскрипциясы. Транскрипция деген бұл сөздің дыбысталу тәртібін көрсетеді. Келесі б сөзі осы би әрпіне қатысты. Аудармасы кереует немесе кровать деп орысша қолданып жүр. Келесі next. Cat деген сөз. Ағылшын тілінде ережелер бар, қай әріптің алдында қайсы әріп қалай оқылады. Бірақ та ағылшын тілінде ережеге бағынбайтын әріптер болады. Сондықтан да есте сақтап, сондай-ақ болашақта сөздікті қолдана отыру арқылы сіздер сөздің оқылуын жаттығу барысында естеріңізге сақтайтын боласыздар. Алфавитте си деп оқылса, сөзде кәп деп оқылып тұр. Аудармасы мына суретке қарап білесіздер. Бұл кім? Немесе бұл не? Мысық. Қасында тұрған әріп диапы. Кітаптарыңызды бірге отырып қараңыздар. Диапы. Мұқият боламыз. Диапының қасында док деген жануар тұр екен. Док. Ди деп алфавитте оқылады. Д. Д. Док. Д деп оқылады екен. Док сөзінде. Так,
Және де кішірек диярпы, ауэлі дөңгелек, және де соған жабысып тұрған таяқша мұқият боламыз. Қайырпы ұқсайды екен, кішірек диярпы ұқсайды. Бірақ диярпында кішірегінде дөңгелек бірінші орналасады екен. Және де парақтың төменгі жағында төртінші бетте мына жақта сіздерге практика үшін жаңағы пропись жазылуы көрсетілген. Соны әдемілеп жаттықтырып тұрыңыздар. Егер де үлгермей бара жатсаңыздар, видеоны паузаға басып, әріптеріңізді әдемілеп тұрып жазып, машықтанып, қайтадан видеоны көрсеңіздер болады. Ары қарай, әріптің атауы си, ағылшын тілінде оқуы си, екі нүкте, қос нүкте нені білдіретін еді? Дұрыс, әріп ұзақ дыбысталады. Си, си емес, си деп дыбысталады. Келесі қасында тұрған бұл бұл кириллицамен қазақ тілінде дыбысталуға ыңғайлы болатындай сіздерге көрсетілген. Мысалы, cat аудармасы мысық. Айталық, диапы, ди, нажақта ағылшын тілінде оқуы, келесі кириллицамен берілген ұзақ оқуы, ди, д, д, до, және аудармасы ит. Next. И, и дыбысы. Ұзақ айтылады екен, бірақ сөзде, осы сөзде эг, деп оқылады. Next. F, F. Fish, fish. Төменгі жағында пропистер берілген, соны жаттықтыңыздар. Next. Оқуға и, и, эг, жұмыртқа. F, F, fish, fish, балық. Қолын бөлеміз, кішірек и осылай жазылады, ал f бұлай. На жаңағы көлденем тұрған таяқшасы жоғарыда. Тағы да басқа әріп бар. Осыған ұқсас. Оның таяқшасы басқаша орналасқан f-тікі жоғарыда. Мұқият сақтап аламыз жадымызда. Келесі. G, G, сөзде G, glass, G, деп оқылып тұр. H, H, house. Бұл дыбысты айтқанда қазақ тіліндегі хат деген сөзге ұқсас емес. Бұны жай ғана дем аламыз. Демді шығарып атқанда хаус деп айтамыз. Өте нәзік айтылады. Бұл нешінші бетте орналасқан әрі? Алты. Page number 6. Please practice writing these letters in your activity book. Please practice writing these letters in your activity book using pencil. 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 Қарындаш. Өтініш, осы әріптерді өзіңізге берілген жаңағы activity book-та төменде
6-шы бетте көрсетілген пропистерді қара қалам қолдану арқылы жазып жаттығыңыздар. Жарай ма? Сосын осы видео біткеннен кейін барлық әріптерді дәптеріңізге арба жол, бірінші класқа арналған арба жол дәптеріне жазып жаттығыңыздар. Қолдарыңыз үйренеді. Бұл алфавитті біз осы сабақпен оқып қамтуымыз қажет. Әрі қарай басқа өте қызықты тақырыптар бар. Next. G. G. Наш такой буренос, надай. Сиге ұқсайды, бірақ көлденең таяқшасы бар. Кішірек жүре арты осылай жазылады. Бұл әріптер сіздерге кітаптың бетінде баспада қалай жазылатыны көрсетілген. Байша қолмен жазылғанда жүре арты қазақ тіліндегі кішірек жүре арты қалай жазылса, соған ұқсас. G, G, қос нүкте ұзақ айтылады, бірақ G, glass, glass деп оқылады. Алдырмасы шыная, стакан, шынадан жасалған. Next, H, H, на кішірегі, на жанда, ұзындау таяқшасы бар. H деп оқылады. House. House. Үй. Өте нәзік айтады. Ha. House. Келесі. I. I. Үге оқса деген е, қазақ тіліне қарай. Нүктесі бар жоғарда. Next, J. J. Осы әріпке де мұқият болыңыздар. Өйткені G әріпімен сәл ұқсас айтылғанда дегенмен жазуы әртүрлі. Жаңағысы G. Мұны дұға ұқсайды. Қазақ тіліндегі. Ал мынау J. J. Үлгішке ұқсайды. Астыңғы жағы ұзын деген. Байша айтқанда құйрық сияқты. Сонымен ай. Үлкені бұлай жазылады. Бұл баспа қарпінде. Ал жазбаша түрде бұлай. Төбеде астында көлденек сызық. Және де тік сызықша. I. Мысалы, I glue. Ұшақта бұл дауысты әріп алфавиттегідей ұқып тұрып дәл осы сөзде. Бірақ басқа сөздерде I деп ұқуы да мүмкін. Соған абзал болыңыздар. Аудармасы мұздан жасалған үй. Next, J. Үлкені. Кішірегі, мұндай, екеуде үлгішке ұқсайды, бірақ үлкен қарпы жоғарыда тұрса, кішірегі төменге кетіп, төбесінде нүктесі бар. J. J. Jam. Jam. Варенье. Осының негізі қазақшасы да бар варенье. Қазір келесінде сіздерге айтам. Next. K. K. Естеріңізде болсын. Кітаптың төменгі жағында сіздерге жаттығуға арналған қаріптер тұр. Соларды да орындап отырмыңыздар. Айтсам да айтпасам да сіздердің орындайтындарыңызға сенімдімін.
선우님 K K L L 선우님 나 읽히나 그시리군디 나 수박샤스 투비집 살쿠티르디엔 아이다 우즈 그시린타이 K K 브락 카이트 деву хвалинген осы сөзде кайт мән бөлсеңізден бізде нан соңға оқымайды әуе жұманы ойыншы жерде қалқып жүреді эл әрпі эл нау кішірек әрпі мына жерінде мынандай төбеден құйрығы болады егер де дәптерге жазатын болсаңыздар оны бәрін келесінде сіздерге тоқтап көрсетемін практика болады бізде сабағы л л лемон лимон жалғастырамыз let's continue so m m milk milk n n nest nest Нестлені кім жақсы көреді шоколадтарын? Соның қағазына қарасаңыздар, құстың ұясы салынған Нест деген ұя, ле, бұл өздері жалғаған тарихын қарасаңыздар болады, бірақ Нестлен деген ұяға байланысты атау. М, мил, сүт, Н, Нест, ұя. O, orange, orange. Bu, apelsin. Sondaya, apelsin kandayı üstü. Kızgılt, aranjılı. Orange, ara apelsin, ara aranjılı. P, P, pen. Pen. Sizler kazır da çirmeye. Менің көмегімен жазасыздар ручка пен деген ручка о оранж апельсин п пен қалам сап так жаттықтырып отырыңыздар Q, queen, Q, queen, патшайым, R, rabbit, бұл дыбысты айтып жатқанда, ағышын тілінде мынандай жаттығуды орындап көрейін. Әуелі қазақ тіліндегі Р әрпін айтамыз. Алақанды ернің үстіне қойып қазақ тіліндегі сөздерді айтамыз. Мысалы алақанды жаздырып қоямыз. Саусақтарымызда. Сурет. Сурет. Рет. Пара. Пара. Парындаш. Вибрация сезіндіңіз ба? Еріміз вибрация беріп тұр. Р әртімді ұстап атқанда. Өйткені қазақ тілінде Р дыбысы ауыз алды болады. Ал ағышын тілінде ауыз арты болады. Демек тілдеріңіз артқа қарай кетіп, жаңағы а р дыбыстарын дыбыстаймыз. Қазақ тіліндегі жаңағы сөздерді тілімізді артқа қойып айтып көрейік. Қара, қарындаш, рет. Түсінікті жалғастырамыз. Q queen патшайым, R rabbit қоян. Кейде на р, R дыбысы
дыбысталмай, жай ғана ұзақ алдында тұрған дыбысты ұзақ етіп көрсетеді, білдіреді, ұзақ айтылуын. Немесе айтылады «р» деп, бірақ та алфавитте «а» деп оқылады. Келесі «с». «С» жанға ұқсайды, «с». «Ти», «ти», «трейн», «трейн». «С» «снейк», «жылан», «ти», «трейн», «поез». Және де, на кітаптың төменгі жағын мұқият жалғастырып, жазып отырамыз. «Ю», «ю», «амбрелла», басқа шауқыла деген, «амбрелла», қысқа «а» ретінде, «ви», «вен», «вен». «Ю», «амбрелла», қолшаты, «ви», «вен», «грузовик». «Дабую», екі «ви» қосылған, «дабу» деген екеу, «ви», «дабую», «вил», «вил», «экс», «экс», «фокс», «фокс», «дабую», мені жазулар ұқсайды екен, бірақ біреу кішіректі өткен, «вил», «кит», «икс» сияқты жазылады, бірақ «экс» деп айтылады, «фокс», «түлкі». Және, next letters, Y, Y, мысалы, йо-йо, бұл ойын, жүктерінен Y дөңгелектер тұрат, сонда тартып тұрат дөңгелектері. Йо-йо деген ойыншықпен мысал келдіріпті. Z, зибра деп оқады. Z алфавитте, айша, зибра деп, зи деп оқылады екен зибра сөзінде. Y, үлкені, кішірегі, Z, зибра. Енді сіздерге үй тапсырмасы. На қаріптер сіздерге кішкентайлары жоғарыда көрсетілген, және төменде үлкендері. Осыны сіздер бөлек А4 парағына, немесе альбом парағына әдемле жазып, фломастерменен, соларды сосын жаңағы кестеге қоршап, әдемілеп қайшымен қырқып, ата-аналарыңызбен бірге істеңіздер. Қайшымен кішкентай балалар өздері қолданбайды, тек үлкендердің қарауымен ғана. Және де сәйкестендіріп көріңіздер, қай үлкен әріптің кішірек әріпі сәйкес келеді екен. Жарай ма? Келесі үй тапсырмасы, жаңа осының да көшіріп, альбом парағына қиып, әріптерді бөлек, оның оқуын бөлек, шатастырып алыңыздар өздеріңізді, сосын әр әріпті қойып, жаңағы өздеріңіз пазл сияқты құрастырасыз, қасына әр әріптің оқуын сәйкестендіріңіздер. Түсінікті ме? Сұрақ болса міндетті түрде сұраңыздар. Үй тапсырмасы сіздерге көрсетілді. Және де келесіде 2 минуттан әр қайсыңызды бір сұрап өтемін. Бұл үй жұмысын дүйсенбіге дейін осы WhatsApp чатына жіберіңіздер, және де маған орындалғаны жайлы мағлұмат беріңіздер. Дәптеріңізге жазған жазуларыңызды суретке түсіріп, маған WhatsApp-қа жеке сайт чатқа жіберіңізді өтінемін. Сонда мен кімнің қалай
келе жатқанын, кімнің не меңгергенін, қалай меңгергенін байқаймын. Thank you very much for listening. Bye-bye. Тыңдағандарыңызға рахмет. Сау-саламат болыңыздар.